Қайырлы күн, достар! Мен қазір сіздерге менің барлық видеоларымды қалай көру керек екенін көрсетемін. Ол үшін Нурикамал дегеннің үстін басасыздар. Егер сіз маған подписанный болсаңыз, вы подписаны деген жазу шығады. Егер тіркелмеген болсаңыз, «Подписаться» кнопкасын басып қойыңыз. Міне, осы жерде «Видео» дегеннің үстін басасыз. Міне, менің барлық видеоларым шықты. Осыны рет ретімен барлық видеоны аяғына дейін көріп шығыңыздар. Егер ұнаған болса, лайк пен комментарийларыңызды жазып отырыңыздар, лайк басыңыздар. Барлық видеолардың ішіне кіріп, назадпен шығып, келесі видеоны көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Менің видеоларым сізге ұнаса, астына жазыңыз, қай видеом ұнады. Негізі сіз қандай видео көргіңіз келеді, сол туралы жаза кетіңіз. Мен сосын соған арнап видео түсіретін боламын.